дәл қазір алдыңызда тұрған еліміздің ең жас сарбаздары. Қайырлы таң көжімен мен бүгін ерекше лагерге келдім. Қош келдіңіздер! Здравствуйте, дети! Бұл Алматының маңайында орналасқан спорттық әскери лагерь. 2018 жылдан бері жұмыс істейді. Балалар таудың бөктерінде саф ауамен тыныстап, жаттығу жасап, әскери тәртіппен танысады. Ашатын кезде біз енді көп ойландық енді. Спорт жағынан, спорт лагерлер өте көп, сонымен спортпен сол әскери жағын бірге қосқанда сол қазір балалардың бәрі компьютерде ойнайды, CSGO, Dota деген сондай ойындарды. Соны сол неге шын айында балалар ойнасын деп шын негізі компьютерде сол ойынды біз деген шын мезгілге аудардық. Сонан сол балаларды сөйтіп үйретіп, сол жерде спорт жағынан оларды тәрбие берем спортқа қатты етіп оларды. Лагерь жыл сайын 5 маусым өткізеді. Осы жылдың алғашқы маусымында 50 бала, ал бүгін 30 бала сапта тұр. Әрқайсысы өскенде отан қорғаймын дейді. Мен өскенде әскери болғым келеді, Арыстан мектебіне өсіп армияға барғым келеді. Маған әскери техникалар өте қатты ұнайды. Автоматтарды үйренген, тағы да ерте ұйықтаған, таңертең ерте тұрған ұнайды. Лагерь 7 жас пен 16 жас аралығындағы балаларды қабылдайды. 30 балаға 2 тәрбиеші мен 1 үйлестіруші қарайды. Таңертең бізде подъем 7:30-да. Содан балалар тұрып, жуынып, шайынып, сол зарядкаға дайындалады. 8-ден 8:30-ға шейін зарядка болады, онысы жүгіреді, балалар зарядка жасайды. 9-да завтрак, одан кейін завтрактан кейін построение болып, и уже балаларды топ-топпен уже сабақтар өтеді. Тренировкалар өтеді, сабақтар өтеді. Одан кейін уже әбден бала 3-4 күннен кейін уже дайын болған кезде уже олар топ-топ болып бөлініп ойнайды уже. Айтпақшы, мұнда келген жас сарбаздарға да шен беріледі. Шенін көтеру үшін олар бір жазда бірнеше рет осы жерге келеді екен. Ал лагердегі тәртіптен кейін олар еліміздің беделді әскери мектептеріне оқуға түсе алады. Енді жылда келетін балалар көп, бізде қайта болған балалар жылда келеді. Олар бізде деген оларға сол военный билет береміз, сол жерде олардың званиялары болады. И олар званиясын көтеру үшін жылда келеді. Сезонда даже 2 рет, 3 рет келетін балаларға. Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска, вот он я, привет, войска и рельсы поезда, как я попал сюда. Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке, жизнь снаружи и с изнанки сам попробуй изучи. Для печали нет причин.